Жыл басынан бері облыс аумағында 100-ден астам жол көлік оқиғасы тіркеліп, салдарынан 7 адам көз жұмған. 163 адам әртүрлі дене жарақатын алған. Мамандардың айтуынша, жол апаттарының көбі республикалық маңызы бар тас жолда орын алады. Қазіргі уақытта 3000 автокөлікке арналған трассадан тәулігіне 16 мыңға жуық көлік қатынауда. Сондықтан жол торабын үнемі бақылау маңызды. Бұл ретте тәртіп сақшылары дрондарды пайдаланып, жолдағы қауіпсіздікті бақылады. Жүргізушілерді тоқтатып, түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Полиция қызметкерлері Қызылорда облысының аумағына дейін, яғни 776 шақырымнан бұрын 240 шақырымға дейін бұрын соңды 4-5 жасақ болатын, қазір 10-11-ге дейін көбейттік. 9 жолдың торабы мына Қарабұтақ ауылының қасында үлкен полиция қызметкерлері сол жерден Ақтөбе қаласынан қатынамай тұратын қызметкерлерге үй-жай салынды. Сол жерде 100 автокөлік сиятындай автокөлік тұрағы салынды. Өйткені ондай шаралар қабылданбаса, сол жерде келе жатқан автокөліктердің техникалық жағдайлары нашар болады кейде. Соларды сол жерге қамап, ұстап, кемшілікті жойғанға дейін ұстаймыз.